Бозашыкен орнындағы өрт әлі сөнген жоқ. Құтқарушылар қызыл жалынмен 3 аптадан бері күресіп жатыр. Мамандар өртті сөндіруге мүмкіндік беретін ұңғыманың жобасын әзірлеп жатқанын жеткізді. Сонымен қатар 1200 метр тереңдікке бұрғылау жұмыстарын жүргізуге шешім қабылдаған. Ал кен орнында қызмет көрсететін мердігер мекеме қызметкерлер санын қысқартуға мәжбүр. Жұмыстан шығарылған 130 азаматты Бозашы мекемесі өз штатына қабылдау туралы шешім шығарған. На данный момент площадка с подъездной. Айдеко 160 бұрғылау станогын монтаждау және ұңғыман салу үшін жол мен алаңның құрылысы аяқталды. Қазір бұрғылау станогын жұмылдыру жүргізілуде. Жұмыстың 45% орындалды. Аптаның соңына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Бір мезгілде екінші станок үшін екінші алаңның құрылысын бастау және әзірлеу жұмыстары жүргізілуде.